школға барғанда ойнап жүргенде маған тоқ екенін білмейді. Мына бойында тоқ жатыр. Қауіп өте қауіп. Әрбір адам өзінің мусорын шығару үшін өзі ақша төлеу керек. Доғырда қалдықтарды алатын мекеме бар ма осы жерде? Жоқ. Қалдық алатын мекеме жоқ мында. Бұл болмаған ба бұл? Бұрын Алмалыда бар ма? Алмалыда берекеде де жоқ. Бізде бейтеміз. Алмалыда бар сияқты. Көктемде күзгі тазалықта, көктемгі тазалықта мекемені жалдаймыз. Міне, өзіміз балшықта, міне айтып отыр ғой, міне көршілеріміз балшықта невозможно бұл жерде жүру. Өте дұрыс қойып отырғандарыңыз. Енді инфраструктура болмай, мынандай 21-ші ғасырда кішкене қиындау ғой. Кішкене емес қой. Кішкене болса білмеймін. Енді мынандай мәселе. Жол 17-6 км жол проект жасалып жатыр. Ол август айында бітеді. Проект сауық сайында бітеді. Әлі проект. Ал 2-де 4 км сметісі сараптамада өтіп дайын тұр. Одан ақша сұрап отыр. Бұйырса келесі сессияда одан ақша сұрап. Ал менде бір тұрғын бар. Бәлем күн су жоқ, шелектің бәрін жинап қойып, таңғы 6-5-ден бастап су күтіп отырам. Адамға тіршілік көзі су деген. Ішесің, жуынасың, шайынасың, тазалық үшін керек та. Балам қазір приступ беріп, мен 3 рет тұрғанда 3 күн қатарынан скорый шақырдым. Қыстың күні бір күзде жер балшық қатты. Мына таяқпен дәрмен әлі мен шулап айтамын қазір. Тонна жолдың бойында скорыйды күтіп түннің ішінде. Балам қатты болады, скорый таба алмай. Адрес жоқ үйдің қалды. Нұрбейсі бүшінетін көше дейді, да? Нұрбейсі бүшінетін көше дейді. Бір менде келген қадыр. Жұрттар жоқ бүрімінде. Келген скорый таба алмай. Мен мына ауылдың орталық көшесінде тұрамын. Мына көшенің де аттары бана жерде дұрыс мәселе қойып жатыр. Мына ауылдың көшелерінің аттары жоқ деп. Ұзына ойына бір көше, ар жақ көше бөлек атпен аталады, бер жақ көше бөлек атпен аталады. Бер жақ көшесінде атпен ата тұрамын. Мына ауылдың қабырғасында орталық көшеде тұрамын. Су жоқ үйімде. Ал центральный водопроводтың бойында тұрамын. Су жетпейді маған. Өзім тасып алып қоямын. Свет дейтіндер екі бастан жоқ напряжение. Менің үйім басында сол 1920 жылы ма 60 жылы ма салынған деген ана ағаштан салынған не тұр столба тұр. Сол столба дейтіндер бір жағына қарай қисайын деп қисайып тұр. Себебі оған дейтіндер айналада үй салып жатыр, бәрі қосылып жатыр, бәрі қосылып жатыр, напряжение дейтіндер жоқ. Мына монооксид қандай холодильникте мына кондиционерді ала алмайды. Түнгіне құя алмаймыз. Жарық мәселесі действительно былтырғы жылы 2017-16 жылы проект жасалды, 2017 жылы ақша алдық. 4-3 км линия тарту, 3 трансформатор мен 680 киловатт трансформаторлар. Артық манағы 4-3 км одан да артық ток мүмкіншілігін пайдалана алуға жарайтын трансформатор салынбайды. Артық ендігі кезде қазір линияны полностью тартып бітірді. Трансформаторларын қойды. Ендігі мәселе Атырау жағы өздеріңіз білесіздер. 2-3 күн осы бір аптаның шамасында күн ыстық болып кетті. Бүкіл қалада свет жоқ. Аудандарда свет жоқ. Қазір напряжение өте ток көзі өте күннің ыстығына байланысты әсер етіп тұр.